Ағымдағы жылдың 9 айында аймақта 158 экологиялық заңнама талаптарын бұзу дерегі анықталған. Қоршаға ортаға келтірген залалды өндіру үшін кәсіпорындарға 260 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Осы орайда облыстың бас экологы журналистерге арнап баспасөз мәслихатын өткізіп, өңірдегі ахуалға тоқталды. Қазіргі таңда тұрмыстық қатты қалдықтарды заластандыру аймағымызда ғана емес, еліміздегі өзекті мәселенің бірі. Мәселен, 9 айда облыс бойынша 194 мың тонна қалдық шығарылса, соның небәрі 48 мың 400 тоннасы ғана заластандырылып жойылған. Биыл экологтармен арнайы гепартал жүйесі іске қосылып, өңір аумағына ғарыштық түсірілім жасалды. Соның нәтижесінде тек Қызылорда қаласының 50 шақырымдық радиус шеңберінде 228 рұқсатсыз қоқыс ошағы анықталған. Бұл қала қалдықтың қорсауында қалып тұр деген сөз, дейді мамандар. Бүгінде бейберекетсіз жатқан қалдықтарды жою бойынша департамент тарапынан тиісті шаралар қолға алынуда. Жалпы қоршаған ортаны ластанудан қорғаудың нысаналы көрсеткіштері белгіленіп, арнайы бағдарлама әзірленді, дейді облыстың бас экологы. Аймақтағы тарихи ластанма және оларды жою, елді мекендердегі кәріз суларын шығару және оны жүйелендіру болып табылады. Бұл мәселе әрдайым департаментпен көтерілуде. Бүгінгі күні енді тағы да қосымша тоқтала береміз. Жалпы қоршаған ортаның сапасын бағалайтын құжаттар жасалды. Өткен жылы бұл ретте 27 миллион қаржы бөлініп, осы қоршаған ортаны қорғаудың нысаналы көрсеткіштерін белгілеп, облыстық мәслихаттың сессиясында бекітілді. Енді бұл тұрғыда бірсыпыра оны осы қоршаған ортаның сапасының нысаналы көрсеткіштеріне жету жөнінде іс-шаралар жоспары бекітілді. Бұл бойынша 2024 жылға шейін атқарылатын бірсыпыра шаралар бар.